Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көншығыш хәбәрләре. Студияда Лилия Сәлимҗанова, бүгенге программада. Туған йорт урынында көмір үйімі. Хәзер янғында зыян күрушілер нишек яши, олға таба нишләргә планлаштыралар, һәм ярдәм өчен кемгә рәхмәтләрен белдерәләр. Горизалар йыллар буе хәл ителмей. Лениногорскида халық контролендәге мөрәҗәгатьләр каралды. Җирле халық нәрсәдән йырзарлана? Ата-аналар өчен имтихан булачак чыгарылыш сынып укучыларының әтиәниләре нинди фәннән сынау узды һәм алар БДИ-ны ничек кичерде? Көл үйеме Наталья Самарованың 64 йыл ғүмер кичергән торак урыным хәзер әнә шундый хәлдә. Янгын чыкканнан соң 2 ай узгач ханым беренче тапкыр йорты янына килде. Ут аның мал-мөлкәтенә генә түгел, сәламәтлегенә дә зур зыян салган. Бүгенге көндә янгында зыян күрүчеләр ничек яши, алга таба нишләргә планлаштыралар һәм ярдәм өчен кемгә рәхмәт белдерәләр. Наталья Самарова күз яшьләрен тыя алмый. Янгында ул күзләрен пешергән, шуңа күрә хәзер кара күзлек кияргә мәҗбүр. Якты утка әлегә карарга ярамый. Пешкән битен сулыш юлларын саклаучы битлек артында яшерә. Ханым хәтта сөйләшә дә алмый. Йотқылыгы зыян күргән, шул сәбәпле тавышы да юк. Тихоновка авылындагы янгын гыйнвар айында чыкты. Янгын сүндерүчеләр килгәнче йорт инде ут эчендә утыра иде. Наталья бу вакытта эчке якта булган. Аның ул чактагы хис-кичерешләрен күз алдына китерергә дә куркыныч. Янгынның сәбәбе төзексез электр җиһазында була. Ханым ялкын белән көрәшүен, әйберләр һәм документларын саклап калырга омтылуын начар хәтерли. Бу вакытта таксист Павел Варфоломеев клиентын алып кайтканда янгынны күреп ала һәм хатын-кызны коткарырга кирип китә. Хәзер Наталья Смирнова исән калуы өчен Павелга зур рәхмәтен белдерә. Хуҗабикә хастаханәдән чыкканнан соң улы белән дус кызы Елена һәм аның ире Павел янында яши. Алар исә хатын-кызны тулысынча кирәк-яраклар белән тәэмин иткәннәр. Наталья офтальмологта күзәтелә. Табиблар вакыт узу белән тавыш та кайтачак дип ышандыра. Элеккеге тормышын һәм әбисе яшәгән йортны гына торгызып булмаячак. Беренче сюжет чыкканнан соң тамашачылар аларга 60 мең сум акча күчергән. Улына эшеннән дә игелекле кешеләр дөньясы төркеме волонтерлары да ярдәм күрсәткән. Гаиләгә төзелеш материалларын китерүдә дә ярдәм кулы сузганнар. Игорь үз кеше белән йортны 13 ел күтәргән. Хәзер коммуникацияләр булдыру белән шөгыльләнә. Әле күп эшләре башкарасы бар һәм гаилә ярдәмгә һаман да мохтаҗ. Акчаны экраннарда күргән номер буенча күчерергә мөмкин. Әлмәттә Геофизическая урамында үлем очрагы теркәлгән. Авторларның башлангыч мәгълүматлары буенча Chevrolet Niva руле артындагы 86 яшьлек ират куркынычсыз тизлек сайламаган һәм 1943 елга ханымны бердергән. Җәяүле тиеш булмаган урында юл аша чыккан. Юл транспорт хәлакәте нәтиҗәсендә пенсионер ханым шунда ук җан биргән. Әлмәтнең мәшгульлек үзәгендә махсуслаштырылган эш урыннары ярминкәсе узды. Аның төп кунаклары хатын-кызлар иде. Аларга нинди вакансияләр тәкъдим ителде һәм дәгъва кылучылар үзләренә яраклаштырып алдымы? Әлеге вакансияләр ярминкәсе бөтенләй башкача башланып китте. Барлык теләүчеләрне иң элек конференцияларга чакырдылар. Биредә эш бирүчеләр үз компанияләрен тәкъдир итте. Уңай яклары һәм иҗтимагый ташламалар турында сөйләде. Залда нигездә гүзәл затлар гына, чөнки нәкъ менә бу юлы ярминкәне хатын-кызлар өчен ясарга булганнар. Женская безработица не всегда бывает чуть выше, чем мужская. Женщина, они хранятся на себя очага. Хатын-кызлар арасында эшсезлек иратларныкына караганда бераз югарырак. Гүзәл затлар аларның күбесе әниләр, баланы мәктәптән каршы алырга, затырга кирәк. Шуңа күрә алар уңайлырак эш графигы эзли. Шул сәбәпле таләпләр дә үсә. Требования к будущему рабочему месту более требовательные они. Бу елы Әлмәтнең 5 предприятиесе үз вакансияләрен тәкъдим итте. Алар арасында Алназ, Торба заводы, Агроторг һәм Визит үзәге дә бар иде. Алар 50-гә якын вакансия тәкъдим итте. Ярминкәдә персонал буенча җаваплы Дарья Долгова 30-га якын вакансия белән килгән. Ул оешма эшнең уңай яклары, графигы һәм урнашу мөмкинлекләре белән таныштырды. Ярминкәдә студентлар да бар иде. Тиздән алар өчен дә эшкә урнашу мәсьәләсе кискен торачак. Мәшгульлек үзәгендә барлыгы 100-дән артык кеше катнашты. Лениногорскида халык контроле системасында горизаларның үтәлеше турында фикер алыштылар. Утырышлар залында шәһәр һәм район советлары депутатлары сессиясе узды. Көн тәртибендә берничә мәсьәлә каралды. Айрым алганда лениногорскиларның хукларын саклау һәм балалар бакчаларына кабул итү кагыйдәләрендәге үзгәрешләр турында да сөйләштеләр.
Лениногорск районында кіші хуқуқлары бойынша уәкалетлі уәкіл Людмила Наумова жерлі холықтан нинде шықайетлер келуын сүйледі. Гражданарның тұрақ коммуналь хужалық хам тұрақ хуқуқларын ғамәлге ашыру мәселелері бойынша мүнәжағатлары ойруша популяр болуып қала бері. Олға таба рейтингта іштимағи тәкмін ету хам яқлау үлкесіне қоғылышлы шықайетлер орын алған. Холық контроліне мүнәжағатлар саны артқан. 2021 жылда порталға юларны түзіклендіру, ремонтлау, медицина қызметі көрсету хам суқбай хайваннар мәселесін шоғалдырған 2000-нен артық ғариза орнаштырылған, оларынан 72% өтелген, әмі бірнеше ел дауымында қайтылмаған мәселелер де бар. Ремонт по улице Володарского, затем внутриквартальный ремонт, это 17-й год, уже по улице Садриева 5-11, по улице Губкина тротуар и тротуар по улице Промышленной. Насколько мне известно, они пришли на этот год. Район башлығы Рағат Хусейнов юлларыны хам тротуарларыны ремонтлау бойынша ғаризаларының тез орада қабыл етілмеуін аңлатты. Ішілер бюджет мүмкіндіктерінен шығы башқарыла. Сессияда қатнашушылар балар бақшаларына қабыл ету қағидаларындағы өзгерістер турында да фикір алышты. 1 апрельден балаларына қабыл ету башланышақ. Яңа қағидалар яшау яке тұру орыны бойынша тұнықлықлары болмаған ғойлерге қауылашақ. Бұл ішірақты ата-ана баланың тұру орыны, яке факты яшау орыны турында білішмеліклері болған документіні көрсеті ола. Депутатлар Ивановка ауыл жерлігінің 2039 жылға қадар генерал планын расылады. Яқын арада онда көп еллық үлен ұрлықларын шестарту, хам түргіклеу цеха түзіліші башланашақ. Әкі фатырлы ертларда тузған су шілтерін ремонтларға, подъездларда янғын сүндіру жоламалары бұлдырған ниетлілер. Басу қырларда әлігі қолын қор ята. Тезден язғы қыр ішлері башлана. Күз күні қыр ішлері тәмамланғаш, бар техника қашқылыққа, машина, трактор гаражына орнаштырыла. Бүгінгі күнде оларының көбісі елда. Айгүл Хусейнова машина тракторларының яңа сезонға әзірліклерін текшіріп қайтты. Машина трактор паркында ішілер қыш күнінде де жанлы бара, әр механизатор өз темір оты янында қойнаша. Бірлік ұжалығында барлығы 23 трактор бар, шуларының 20-сі язғы қырышларында қатнаша. Бош агроном Мұхаммед Мұрат Хожин сөзлерінше, бүгінгі күнде қожалықта 17 механизатор ішілі, шуларының 9-ы фермада тірлікшілікте қызмет қоя. Механизаторларымыз ремонт ішілері білен шұғыланылар. Көбісі енді өздеріне біркетілген тракторларын ремонтлау білен шұғылданалар. Шол оқыш вақытта біз күзден өк тұрма ремонтын башлаған едік. Бүгінгісі күні 135 тұрма ремонттап шығардық. Білгіш сөзлерінше қыш бұйыл қуарлы көпшілік техника 2-шер метр қуар астында қалған. Әлігі вақытта техникаларына ашық майданларға шығару үшлері алып барыла. Сұңғы вақытта құжалықта үшлерге механизаторлар жетмеуді біраз бұршуға сала. Айдар Мұстаев бірлік құжалығында механизатор болып 20 елден артық ішілі. Ол язғы қырышларында алыштырғысыз шешуші. Көп елер дауамында ол егіншілер енәшесінде ішіліп, қызмет тәжірибесі тұқылай. Техниканы, агрегатларыны түптен үйрені. Сиылқы жиялды енді, шопашынниклар, мойлап, жүштіраус. Бақылатырған ғадеті бар маның? Баттылғаны шешу башлағанда тұрылмалар бірінші неткенде. Солар шестартазы, тұрылмелер шыланқыда. Әліге машина трактор мастерскойында ішілер қойны. Трактор күрілтісі іштілмесе де, шу күш үретіп ябыштыру тауышы ерақтан ұқ іштіліп тұрам. Ознақай аграршылары язғы қыр ішілеріне әзірлікіне башлады. Іш барышы білен район башлығы Марсель Шайдуллин қатнашында мақсус комиссия танышты. Қазір ауыл қожалықтары техника ремонты, шулайық ұрлық, яғулық майлау материалары һәм ашламалар сатып алу білен мәшғүл. Элиталы ұрлықлар құрғаннан алына. Ә ашлама білен қытлық туған ішірақта аграршыларға ауыл қожалығы министрлігі ярдәм етешек. Механизаторлар білен сөйлесіп, техника нешек ремонтланған, нешек енді шешкішілер, тұрмалар, әлде нендей проблемалар бар, алар білен сөйлесеміз. Аллаға шүкір, район бойынша қарағанда біздің енді әзірлік нашар түгіл, әлі вақыт бар, вақыт бар. Шуға қарамастан енді біз енді биыл ертерек башладық. Техникада әзір, семинарларымыз да бар. Қазір енді міне ашылама алып қайта қожалықтар.
Район башлығы тілік озығының барлық запаслары да файдалануын белгілі бітті. Шуңа көрі оларыны 2 елға олдан әзірлеу планлаштырла. Бұйылғы сезонда барлығы 100 мін гектардан ортық меданда шешу күтілі. Зей әнилері хәм әтилері бүтін Россия акциясына қушылып, БДИ тапшырды. Имтихан математика фәнінден ұзды. Мұндай акциялар не үшін керек соң, Оділя Бұрханова дәвам етті. Фамилия, не закрываем фотографию, проходим через металлорамку. Шығарылыш сынып оқушыларының әтиянилері мұқсус жиһаз аша ұзып Зейнің 6-шы мектебіне бірдем дәулет имтиханын тапшырыға келгеннер. Исемліктен қобат текшіріп, бар тек паспорт хам ручка білен гіне олар имтихан тапшыру бүлмесіне ұзалар. Парта ортына отырып, математика фәнінен берімдеріні шешеде башлайлар. Имтихан үшін яқынша 1 сағат вақыт берілген. Сынаулардан әтилер де қорқып қолмаған Расил Әғләмовның қызы шығарылыш сынып оқушысы. Тезден аңа бірдем дәулет имтиханын тапшырасы. Шуңа көрі әти кіші боласын олданы күткенін білерге тіләп башта мұны өз ішіліп құрарға ойлаған. Әлбәтті біз оның үшін бік бұршылабыз. Хәм оның психологик кешірішілерін білу үшін өзімізге де имтиханны беріп қарау бик мұхим. Ата-аналар үшін бірдем дәулет имтиханы акциясын Мәғариф һәм фән өлкәсенең федераль хезмәте ойыштыра. Ул 6-нчы тапкыр үткәрелә. Оділя Бірханова, Ангелина Саникова, Көньяк-Көншығыш хәбәрләре. Тағы да көбірек яңалықлар һәм тапшырулар белән телекомпанияның рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль шәбәкәләрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенге менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.